Жиналғандардың басым бөлігі көзгібал байқауына алғаш рет қатысып отырмыз дейді. Айтуларынша түрлі жанрда бейбейлеп өз өнерлерін ортаға салу қиын. Десе де өз абыройлары үшін барын салуға әзір. Осы алтын күзді ұйымдастырып отырған кәсіподақ ұйымына барлықтарыңызға үлкен алғысымыз шексіз. Және де біздің бұған қатысудағы мақсатымыз, әрине алтын күз күздің бір бейнесін, бір кереметтілігін білдірмесе, оның несі алтын күз? Осындай бейменен керемет көйлектермен әсемдеп, соның барлығын көрсету арқылы, бейімізді көрсету арқылы бір жоғары жетістіктерге жетсек деген ниеттеміз. Бүгін біздің өнеріміз танго биі. Ол биден көрсететініміз жастарға беретіні өзін дұрыс еркін ұстау сахнада деген сезімдерін дұрыс жеткізу. Бұл бізге сынақ болып жатыр. Біз осы уақытқа дейін әлі танго билемедік. Тек баяу вальс, және де вальстер, ча-ча-ча деген билер болмаса, олардың барлықтары бір-біріне сәйкес келеді ғой былай қарағанда. Тангоны да билеп көреміз бүгінгі кезде. Ұйымдастырушылардың діттегені жастарды салауатты өмірге жол көрсету, интернет әлемінен бір сәтке ажыратып бойын тіктеуге насихаттау. Сондықтан болар кейінгі толқын жанында жақсы көретін би өнерін әдейі таңдап алған. Оған күзгібал атауын беріп байқау еткен. Бас аяғы 15-тен аса жұп қатысып отыр. Біздің бұл би байқауын ұйымдастырудағы мақсатымыз жастарымызды дене қимылы, биге икемдеу және де дене шынықтырумен айналысуына өз үлесін қосуына атсалысу және де жастардың өмірге деген және де осы руханиятқа деген жүрегіндегі мейірімділігін ояту деген мақсатта ұйымдастырып жатқан алтын күз би байқауы. Түрлі биді жұп-жұпмен орындаған жастар сахнада өздерін еркін ұстап көптің көңілінен шықты. Олардың биге деген икемі қимыл қозғалысы назарға алынып бағаланатын болады. Айта кету керек, іс-шара соңында көрерменнің көңілінен шығып үздік деп танылғандар қаржылай сыйлықтарға ие болады. Сондай-ақ бар өнерін ортаға салған қатысушылар алғыс хатпен марапатталады. Нұргүл Жолымбетова, Антон Семенов, Ербол Махашев, Нарньюс.